қазақстан үкіметі компания компаниямен құны 716 миллион доллар болатын екі жобаны іске асыруды жоспарлап отыр премьер министр Алихан смайилов башқұртстанның үкіметтік делегациясымен кездесуінде осылай деп мәлімдеді қазақстан үкіметі башқұрт кәсіпкерлеріне инвестициялық жобаларды іске асыруда қолдау көрсетуге дайын деді әлихан смайилов премьер башқұртстан кәсіпкерлерін алдағы күзде қостанайда өтетін қазақстан мен ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумы мен астанада өтетін көрмеге білсенді қатысуға шақырды тараптар сауда ауыл шаруашылығы логистика туризм және мәдениет салаларындағы ынтымақтастық жайын талқылады